Кайырлы күн достар, бүгін өте дәмді себет ішіндегі баялды салатын дайындаймыз. Арнама тіркеліп қоңыраушаны басып қойыңыздар. Жаңа видеоларды жіберіп алмаңыздар. Ең алдымен тортильяны осылай айналдыра отырып қуырып аламыз. Баялдыны осылай екіге бөліп, одан кейін осындай бөліктерге бөліп, жақсылап тураймыз. Оған күнбағыс майындағы сарымсақ, паприка, тұз қосып, араластырып 15-20 минутқа қалдырамыз. Қызып тұрған пешке 200 градуста 20 минуттай пісіріп аламыз. Тауық етін осылай жіңішке қылып тураймыз. Оған тұз, паприка қосып, күнбағыс майындағы сарымсақ қосамыз. Соевый соус, крахмал қосып, араластырып, жарты сағатқа маринадқа қалдырамыз. Маринадталған тауық етін қызып тұрған табаға қуырып аламыз. Пештегі баялды міне пісті. Жаңа қуырылған тауық еті мен баялдыны ыдысымызға салып, оның үстіне черри қызанағы, фетакса, салат жапырағы, лоло росо, укроп, кинза, пари пиязы, редиска қосамыз. Оның үстіне свит чили соусын құямыз. Мен осындай сенсойдығын қолдандым. Свит чили соусының орнына майонез бен ұсақталған сарымсақ қоссаңыздар болады. Жақсылап араластырамыз. Бағанағы қуырған тортильяның үстіне салатымызды саламыз. Мінекей біздің салатымыз дайын. Өте дәмді, тойымды салат дайындаймыз. Бәріңіз жасап көріңіздер. Алдымен картофель пай дайындаймыз. Осылай ірілеу картобымызды үккіштен өткізіп аламыз. Оны 2-3 қайтара мұздай сумен жақсылап жуамыз. Жуып болғасын, оны осылай кептіріп аламыз. Кепкен картобымызды қызып тұрған майға осылай аз-аздап салып, қуырып аламыз осылай. Енді салатқа қосатын соус дайындаймыз. Жұмыртқаның сарысына тұз, бұрыш қосып, оның үстіне 25% қаймақ немесе майонез қосамыз. Бұл салатқа қосатын тауықтың төс етін суға қайнатып аламыз, және картопты да суға қайнатып аламыз. Бұл салатқа қосатын заттың бәрін соломка етіп тураймыз. Яғни жұмыртқа, тауықтың төс еті, свежий қияр, тұздалған қияр және картопты салып, оның үстіне соус қосамыз. Массаны басып алмай, осылай араластырамыз. Құрамына мен жасыл пияз қостым. Кез келген өздеріңізге ұнаған зелень қоссаңыздар болады. Неке осындай айсбергтің жапырағын аламыз да, жаңағы салатты осылай ортасына саламыз. Салаттың жоғарғы жағына бағанағы қуырған картофель пайымызды осылай қоямыз. Картофель пайды соломка чипсімен алмастырсаңыз болады.
бетін бөдене жұмыртқасымен әсемдеп шығамыз. Мінекей өте тойымды әрі дәмді салатымыз дайын. Видео ұнаса достарыңызға поделиться етіп, арнама тіркелмеген болсаңыз тіркеліп қойыңыздар. Лүпіл басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Жаңа видеода кездескенше.